Жамбылда бір ғана ауылдың 80-ге жоқ диқаны алдағы бір аптада түгел тақырға отыруы мүмкін. Тура мағынасында. Өрнек ауылының ағайыны еккен 100 гектар жерге ағын су жетпегелі айдан асты. Салдарынан сусап тұрған бау-бақша енді түгел құрғап, өнімдері қурап жатыр. Әріптесім Шерхан Абзалұлы Жамбыл ауданына арнайы барып, қиын жағдайды көзбен көріп қайтты. Қараңыздаршы, судан бәрі өліп жатыр мысалы. Судың кесірінен мынандай болып жатыр мысалы. Қанша расход? Оны кім көтереді расход? Бау-бақшаға 10 миллиондап қаржы құйғандар жер сипап қалуға жақын. Бұл ауыл шаруашылығы алға баспай тұрған өрнек ауылындағы ахуал. Бұны қауын-қарбызы құмалақтай болып қалған алқап басынан аңғаруға болады. Ашығы болыққандар тіршілік нәрін шаруаларға тең бөліп бере алмаған Жамбыл ауданының жауаптыларын жазғырады. Біз үкіметтен техника сұрап жатқан жоқпыз. Айналдырған қара су сұрап отырық. Мынау бақша деген мынау құрап жатыр. Биткен әкімнің керегіне бізге мысалы. Су шаруашылығының керегіне мынау. Сумен қамтамасыз етемесе. Ауыл бақша екі күн көріп отыр. 50 күн болды су жоқ. Судың шамасына қарай договорды тұрғызу керек еді. Қалған халқына айту керек еді. Болды. Біз шамамыз осы суға жетеді только осы жерге. Қалған халықты шулатпау керек еді. Алтықырықтан шығудың жолын табуға тырысқан атқамнелердің жауабы елдің көңілін көншітпеді. Жауын шашын аз болды деп, суармалы суды үнемдеп жатқанын алға тартты. Оған қоса теріс ашшыбұлақ су қоймасындағы 150 миллион текше метрдің тек 67 миллион кубы қалыпты. Ол жерге бір куб судың көлемі қажет. Енді қазір судың тапшылығына байланысты біз мүмкіншілігінше 500 литр судың көлемін жасап беруге, қамтамасыз етуге жұмыс жасап жатырмыз. Қап есіп тұрсыз ба? 500 литр су жетпейді деп тұр ғой. Енді басқа су жоқ, не істеймін? Қақтан тауып беремін? Үш канал ғой бұяқта. Біз кезек-кезек берейік деп жатырмыз. Бір каналға 300 литр сияды, бір каналға тоже 300 литр, қалған үлкен айтақ деген канал, үлкен канал. Үш күннен беріп сөйтмесеміз. Өйткені үш каналға да бір үй берсек, ол не канал, құр канал суғарамыз. Бұдан бөлек жалғыз Жамбыл ауданында ғана емес, аймақтағы жалпы аумағы 181 мың гектар егістік алқаптың тең жартысына су жетпей жатыр. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында да айтылды. Байзақ, Талас ауданындағы диқандар да кімнен көмек сұрарын білмей бас қатыруда. Шерхан Абзалұлы, Еуразия бірінші арнасы, Жамбыл облысынан.